ерте кең де әсем далада кішкентай ғана ауыл болыпты. Сол ауылда Күлше қыз деген мейірімді қыз өмір сүріпті. Күлше қыз бұл дүниеде анасынан ерте айырылып, жалғыз қалыпты. Күлше қыз күнде ерте тұрып, үй жинап, су әкеліп, от жағып еңбек етіпті. Күлше қыз шаршаса да, жүрегінде мейірімін жоғалтпапты. Түнде ол жұлдыздарға қарап, жүрегіндегі арманын сыбырлап айтатын. Ал өгей шешенің қыздары өздерін ғана ойлапты. Ал өгей шешесі қатал да суық жан еді. Күлше қыз олардың жанында жүрсе де, көзге көрінбейтіндей еді. Хан үлкен той жасайды. Ханның ұлы жақсы қыз іздейді екен. Бұл хабар өгей шешенің жүрегіне қуаныш емес, есеп болып кіріпті. Менің қыздарым тойға барады. Ал сен, Күлше қыз, үйде қаласың, жұмыс істейсің. Күлше қыз тағы да үндемепті. Тойға кешікпейік, тезірек бол. Ал Күлше қыз сол күйі үйде қалыпты. Күлше қыз бұл кеште жалғыз қалды. Қызым, су берер медің? Күлше қыз соңғысын болса да, бөлісуден тартынбапты. Бұл әже жай адам емес екенін Күлше қыз сол сәтте-ақ сезгендей болды. Әже Күлше қыздың жүрегіндегі мейірімді көріп, ақ батасын беріпті. Сол сәтте дала да, түн да Күлше қыздың мейіріміне жауап бергендей болды. Әженің батасы Күлше қыздың маңдайына нұр болып қоныпты. Арықтайда ақ боз тұлпарға айналыптыр. Қызым, күн батқанша қайта орал. Одан кешіксең, бәрі бұрынғы қалпына келеді. Күлше қыз бұл шартты жүрегіне түйіп алды. Күлше қыз жүрегіндегі сеніммен жолға шықты. Егер бұл ертегі саған ұнап жатса, арнамызға жазылып, лайк басуды ұмытпа, досым. Ал біз ертегіні жалғастырайық. Сол сәтте ханның ұлы көптің ішінен бір жүректі танығандай болды. Ханның ұлы жүрегінің ішінде батылдық тауып, Күлше қызға қарай жақындайды. Екеуі алғаш рет үнсіз тілдескендей болды. Бұл би жүректің бір ырғағын тапқан сәті еді. Сол сәтте Күлше қыз әженің ескерткен сөзін есіне алды. Күлше қыз уақыттың жақындап қалғанын сезіп, кенеттен жүгіре жөнелді. Күлше қыз қашып кетті, тек бір ғана сырға қалып қойыпты. Ханның ұлы сол сәтте бұл сырға кездейсоқ емес екенін сезді. Ол сол сырғамен біраз үйге кірді, бірақ Күлше қызды таба алмады. Ақыры ол ең қарапайым үйдің алдына келіп тоқтады. Солайша сырға өз иесін тапты.
Сонда ханның ұлы Күлше қыздың мейірімін көріп, жүрегінің тазалығын танып, оны өз тағдыры деп білді. Осылайша Күлше қыз хан ордасына келін болып түсті. Ол жақсы ханшайым болды. Елге көмектесті. Қарапайым қалпынан айнымады. Ал кең дала бұрынғыдай тыныш әрі әдемі күйінде қала берді.